Сәлеметсіздер ме? Сіздер мен Заңғар ағай. Бүгінгі видеомызда геометрия 8-ші сынып БЖБ нөмірі 1, 291 бірінші нұсқа. Егер де осы видеоны қарап, каналға жазылып, қоңырау шалына қосып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісетін болсаңыздар, 2-ші нұсқасын шығаратын боламын және ТЖБ видеоларын өткізе алмау үшін қоңырау шалына басып қойыңыздар. Ол үшін бірінші подписацияны басасыздар, одан соң қоңырау шалына үстін басып, все дегенді басып қоятын боласыздар. Сонымен қатар менің онлайн платформам бар екенін ұмытпаңыздар. Бұл платформада барлық тақырыптардың түсіндіру видеолары бар. Мына сайтқа кіресіздер, немесе видеоның астында сілтемесі бар. Бірінші нұсқа сұрақтарымен де барлық сұрақтар тік бұрышты, үш бұрыштың бұрыштарына байланысты болады. Сонымен бастайық. Бірінші сұрақ. D бұрышы тік болатын ABD тік бұрышты үш бұрыш берілген қабырғалары мен бұрыштардың қатыстары арқылы сәйкестіктерді анықтаңыздар дейді. Мына тік бұрышты біз D деп қоямыз. Мынау A, D, B бұрышы осындай болсын. ABD бұрышы тік, D бұрышы тік қойып қойын. Так, енді AD-ның AB-ға қатынасы дейді. AD-ның AB-ға қатынасы біріншісі. Енді қараңыздар балалар, бұл жерде барлық анықтамаларды, қатыстарды бір қысқаша ғана айта аламын, негізі жаттау керексіздер сіздер. Білетін бала бірден жауап бере алады бұл сұрақты. Мысалы, А бұрышының синусы дейді. А бұрышының синусы. Енді біз мынаған қараймыз ғой, бірінші мынаған қарайықшы. АД-ның АБ-ға қатынасы. АД-ның АБ-ға қатынасы. Егер А бұрышына байланыс айтатын болсақ, бұл А бұрышының іргелес жатқан катет болып тұр, мынау гипотенуза болып тұр. Яғни іргелес жатқан катеттің гипотенуза қатынасы бұл осы А бұрышының косинусы болып табылады. Яғни А бұрышының косинусы деген мынау екіншісі. Екі деп қоясыздар. Міне. Іргелес жатқан катеттің гипотенуза қатынасы. Енді Б бұрышына қарайтын болсаңыздар, мына жерде Б бұрышына қарайтын болсаңыздар, ол қарсы жатқан катеттің гипотенуза қатынасы болып тұр. Ал қарсы жатқан катеттің гипотенуза қатынасы ол осы Б бұрышының синусы болып тұрады. Міне, Б бұрышының синусы. Яғни 2 және 3-шісін белгілеп қоясыздар мінекей. Синус бұрыштың синусы дегеніміз қарсы жатқан катеттің гипотенуза қатынасы, бұрыштың косинусы дегеніміз іргелес жатқан катеттің гипотенуза қатынасы. Та екіншісін қараңыздар. Екіншісі емес, бұл бізде А болып белгіленген екен ғой. А и Б. Бұда бізде АД-ның БД-ға қатынасы дейді. АД-ның БД-ға қатынасы. АД қабырғасы қайда? АД мынау. И БД-ның мынау. АД-ның БД-ға қатынасы. АД-ның БД-ға қатынасы. Енді А бұрышына қарайтын болсақ, бұған іргелес жатқан катеттің қарсы жатқан катетке қатынасы болып тұр. Яғни ол А бұрышының катангенсі болып табылады. А бұрышының катангенсі 7-шісі. 7-шісі. Ал Б бұрышынан қарайтын болсақ, АД-ның БД-ға қатынасы қарсы жатқан катеттің іргелес жатқан катетке қатынасы болып тұр. Яғни тангенс болып тұр. Б бұрышының тангенсі деген белгілейсіздер мінекей. 6-шісі. Міне осылай белгілеп қоясыздар. А бұрышының және Б бұрышының тангенсі. Так, енді наварын бен өшіріп тұсау тура кеп тұр. Үшіншісін жазайық. Үшіншісі бізде, бұл үшіншісі В деп белгіленеді екен ғой. В. БД-ның АБ-ға қатынасы. БД-ның АБ, БД қабырғасы. Мінекей осының АБ-ға қатынасы дейді. Енді мына Б бұрышына қарайтын болсақ, іргелес жатқан катеттің гипотенуза қатынасы бұл Б бұрышының косинусы болып тұр. Б бұрышының косинусы деген мына 4-ші сұрақ екен. 4-ші тұрған. Ал А бұрышына қарайтын болсақ, қарсы жатқан катеттің гипотенуза қатынасы болып тұр. Яғни бұл бізде А бұрышының синусы. Яғни 1-шісін белгілейсіздер. Мінекей болды. Осылай. Осы үшеуі ғана бар, оларды белгілеп қойдық. Сонымен қысқаша айтатын болсақ, бұрыштың синусы дегеніміз қарсы жатқан катеттің гипотенуза қатынасы. Бұрыштың косинусы дегеніміз іргелес жатқан катеттің гипотенуза қатынасы. Бұрыштың тангенсі дегеніміз қарсы жатқан катеттің іргелес жатқан катетке қатынасы. Бұрыштың катангенсі дегеніміз іргелес жатқан катеттің қарсы жатқан катетке қатынасы. Енді А бұрышының тангенсі деген белгіленбей қалды, ол не екенін көрейікші. А бұрышының тангенсі. А бұрышының тангенсі деген сөз қарсы жатқан катеттің, осы ДБ-ның немесе БД-ның іргелес жатқан катетке қатынасы, яғни АД-ға.
BD-нің A-дағы қатынас деген бізге жоқ, сондықтан оны белгілеген жоқпыз. Бірінші сұрақ осылай, бұны тек жаттап алу керек, сәйкестерін табу керек, сосын белгілейсіздер. Келесісіне өтейік. Нөмір екінші сұрақ. Лагерден бір мезгілде екі турист шықты дейді. Шықты деген сөз ғой енді. Біріншісі солтүстікке 3 км сағат жылдамдықпен, екіншісі батысқа қарай 4 км сағат жылдамдықпен жүрді. 4 сағаттан соң олардың ара қашықтығы қандай болады? Яғни біреу былай қарай жүрген. Иә? Біріншісі жылдамдығы 3 км сағат болған. Жылдамдығы 3 км сағат. Екіншісінің жылдамдығы 4 км сағат жылдамдық болған. 4 сағаттан кейін олардың ара қашықтығын таңдар. Яғни мына арағашты тауып сұрап тұрсыздар деген екен. Яғни тағы да бұл тік бұрышты үш бұрыш болып табылады. Тік бұрышты үш бұрыш болып. Біріншінің жүрген S1-ін табайық. S1 дегеніміз 4 сағат қой. S-тің V-ті V1 мен T1-ді көбейткенге тең. Яғни 3 пен 4, яғни 12 болып тұр. S2-ін табайық, мына жерді табайық. Ол V2 мен T1-дің көбейтіндісі, яғни V2 бізде 4, 4 сағат 16. Мынау бізде 16 км жүріпті, мынау бізде 12 км жүріпті. Олардың арақашықтығын табу үшін біз Пифагор теоремасын қолданамыз. Яғни мына қабырғасын А дейтін болсақ, мына қабырғасын Б дейтін болсақ, мына С дейтін болсақ, С-нің квадраты А-ның квадраты мен Б-нің квадратының қосындысына тең. Яғни С-ні табу керек болып бізге. А-ның орнында 12 тұр, 12-нің квадраты. Бұның орнында 16-дыр, 16-ның квадраты. 12-нің квадраты 144, 16-ның квадраты 256. Екеуін қосатын болсақ 400 шығады. Яғни С-нің квадраты тең 400. Яғни 20. Қандай санның квадраты 400-ге тең? 20 деген санның квадраты 400-ге тең. 4 сағаттан соң олардың ара қашықтығы 20 км болады деп жауап бересіздер болды. Түсінікті болды деп ойлаймын, келесіне өтейік. Нөмір үшінші сұрақ, егер синус альфа бізде 7 бөлінген 25 болатын болса, косинус альфа, тангенс альфа және де катангенс альфаны табыңыздар дейді. Так, қараңыздар. Бірінші бізге не білу керек? Егер мына тік бұрыш үш бұрыш болса деп жақсы айттым, өйткені болмай қалды. Дұрыс деп салу керек. Былай және де былай. Иә? Мына қабырғасына дұрыстап салайыншы, жарайды. Болбай. Вот, енді әдемі тік бұрышты үш бұрыш болды. Синус альфа деген 7 бөлінген 25 болса дейді. Бұрыштың синусы дегеніміз қарсы жатқан катеттің гипотенуза қатынасы. Давайте мынау осы бұрышты альфа деп алатын болсақ, 7 болады, мынау 25 болады. Мінекей. Өзі айтты ғой, синус альфа дегеніміз 7-нің 25-ге қатынасы. Қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы 7 бөлінген 25. Енді косинус альфа, тангенс альфа, катангенс альфаны тап деген сөз. Бізге бұлар табу үшін барлық қабырғасын табуымыз керек. Яғни мынау бізде белгісіз болып тұр. Мына қабырғасы белгісіз болып тұр. Оны қалай табамыз? Біз гипотенузаның квадратынан мына катеттің квадратын азайтуымыз керек. 25-тің квадраты 625, 7-нің квадраты 49. 625-тен 49 азайтатын болсақ, бізде 576 болады. 576. 576 дегеніміз 24-тің квадраты, яғни x-іміз 24. Мынау бізде 24-ке тең екен. Болды, енді таба береміз, қара. Косинус альфа дегеніміз іргелес жатқан катеттің гипотенуза қатынасы, яғни 24-тің 25-ке қатынасы. Тангенс альфа дегеніміз қарсы жатқан катеттің іргелес жатқан катетке қатынасы, яғни мына 7-нің 24-ке қатынасы. Ал катангенс деген осының керісіншесі болады. 24-тің 7-ге қатынасы болды. Мінекей балалар, осылай шығады. Бірінші мына белгісіз қабырғасын тауып аласыздар, одан кейін қатынастарға байланысты барлығын жауабын жаза беретін боласыздар. Түсінікті болды деп ойлаймын. Келесіне өтейік. Нөмір 4-ші сұрақ. К нүктесінен жер қарағанда жер бетімен 60 градус бұрыш жасап көрінетін биіктігі 35.3 метр болатын тік мұнара бар. К нүктесінен мұнараның жер бетіндегі нүктесіне дейінгі және оның ең биік нүктесіне дейінгі қашықтықтарды табыңыздар дейді.
Мынан караңыздар. Каныктөсүнөн караган кезде булай 60 градус болуп тур дейт. Мунаранын бийиктиги. Мына каныктөсү болатын болса, мынау 60 градус. 60 градус. Я? Сол мунаранын бийиктиги, мынау бийиктиги 35 түбөр асты 3 дейт. 35 түбөр асты 3. Ка нүктесінен мұнараның жер бетіндегі нүктесіне дейінгі және оның ең биік нүктесіне дейінгі қашықтықта болады. Яғни мынау екі нүктен бөлінген, ал ең биік нүктесі мынау мұнараның, жер бетіндегі нүктесі мынау. Осы мына жерді таңыздар дейді, и мына жерді таңыздар дейді. А жоқ, ең биік нүктесіне дейінгі қашықтық деген неге мынаны айтып отырмын мен, мынаны. Әріптерін белгілеп қояйық, осы өзіміздің С, и мынаны Б деп қояйық. Мына бізге белгілі А деп қояйық. Болды. Енді егер мынау 60 градус болатын болса, мынау 90 градус болатын болса, мынау бізде әлбетте 30 градус болады. Енді осы бұрыштың синусына қараңыздаршы. Синус, яғни тік бұрыш жүз бұрыштың 30 градусына қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысы. Осы 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысы болады. Яғни егер де мынаны біз x деп белгілейтін болсақ, мынау біздің гипотенузамыз уже 2x болады деген сияқты. Көрдіңіздер ма? Не осылай. Осындай 60 градусқа іргелес жатқан катет гипотенузаның жартысы. Ол да дұрыс болып тұр. Міне сондықтан осы теңдеуді құрамыз. Яғни С-ның квадраты бізде А-ның квадраты мен Б-ның квадратын қосынса тең. Орнына қоятын болсақ 2Х-тің квадраты бізде Х-тің квадраты қосылған. А-ның орнына мынау 35 түбір асты 3-тің квадратын қоямыз. Мынау бізде 4Х-тің квадраты болады. Мынау Х-тің квадраты болады. 35-ті квадраттаймыз. Бізде болады 1225, оны 3-ке көбейтеміз. 3675 болады. Және де мынау 3х квадрат болады. 3675. Оны 3-ке бөлеміз. 3675-ті 3-ке бөлетін болсақ, 1225. 1225-ті түбір астан шығаратын болсақ, қайттан жаңағы біздің 35-іміз шығады. Яғни x 35 деген сөз. С 35-ті 2-ге көбейтетін болсақ, мына қабырға 7-біз. А мынау бізде 35-тің өзі. Міне таптық. Жер бетіндегі нүктеге дейінгі қашықтық 35 екен. Ең төбесіне, ең үлкен биіктігіне дейінгі қашықтық бізде 70 деп жауап бересіздер. Түсінікті болды деп ойлаймын. Неге балалар сұрақтар осындай, каналға жазылып, лайк басып, пікір қалдырып достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Әсіресе мына қоңырау шалып басыңыздаршы, міне, все деп қойып, мына жерде бассаңыздар күшті болушы еді. Достарыңызға WhatsApp-қа, чаттарға таратыңыздар. Кім соңына дейін көріп отыр, мен ағай соңына дейін көрдім деп жазыңыздар, мен қуанып қалушы едім. Видеоны көргендеріңізге көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.